Жақында интернетте НАСА ғарыш агенттігі зодиак белгілерін өзгертуді ұсынады деген ақпарат тараған еді. Ғалымдардың пікірінше, қазіргі қолданыста жүрген 12 белгіге жыламыстар деген атпен тағы бір шоқ жұлдыз қосу керек екен. Бұл жаңалықты осыдан 5 жыл бұрын Алматылық Сайлыбай Бекболатов ашыпты. Оның мәңгі қазақ күнтізбесі деген тұжырымдамасы 2011 жылы патенттелген. Бүгінгі Григориан күнтізбесінде өрескел қателік бар. Әр айдағы тәулік саны әртүрлі дейді зерттеуші. Жерді ай 10 рет бір жылда айланады екен. Жерді ай 10 рет айланады екен. Мінекей, өзінен өзі айдың саны шығып тұрған жоқ па? Онан кейін, екіншіден, әрбір айдың саны неше күннен болады деген сұрақ және тумай ма? Айдың өзі табиғат өзі жаратып қойған. 14 күнде толады, 14 күнде солады. 28 күн оның фазалуны дейді. Ана жарық беретін өзің тілігі бар емес па? Соны фаза деп атайды. Сол жарық беретін, нұр беретін тілігімен ғана алған екен ғой. Сен нұрдың жолымен жүріп отыр деп. Табиғатын өзі көрсетіп қойған. Мінекей, жаңағы зодиакты шоқ жұлдызымыз. Сайлыбай Бекболатов өз тұжырымдарын әбден дәлелдеп, дәйектеп қойыпты. Мысалы, Григориан күнтізбесінде 4 жылда бір айналып соғатын КБС жылы деген бар. Яғни ақпан айы 3 жыл 28 тәуліктен, 4 жылы 29 тәуліктен тұрады. Бұл табиғат заңдылығына, аспан денелерінің қозғалысына мүлде сай келмейді екен. Енді ғалым әр жылды 13 айға, әр айды 28 күнге бөлуді ұсынады. Сонда нағыз астрономиялық дәлдікпен жүретін боламыз. Бұл өте пайдалы. Бұл шаруашылыққа да пайдалы, бұл экономикаға да пайдалы, бұл жұмыс істеудің бәріне пайдалы. Өте дұрыс, 28 күн. Ал енді неге айтайық, примерно сіздің туған күніңіз 3-ші күн болса, ендігі жылда өткенше сол 3-ші күн болып келеді. Біздің бұрынғы календарда білеміз ғой, 4-ші, 5-ші, 1-ші күнге ауысып кетіп отырады. Әрбір дата. Сондықтан бұл деген өте қолайлы. Өткен ғасырда Біріккен ұлттар ұйымы адамзатқа ортақ бірыңғай күнтізбе жасау туралы бастама көтеріпті. Сайлыбай Бекболатов содан кейін іске кіріскен. 400-ден астам жобаның ішінен қазақ ғалымының еңбегі үздік шыққан. 2014 жылы ол Англияға арнайы шақырту алып, Кембридж университетінде баяндама жасады. Сол кезде жерлесімізге 21 ғасырдың интеллектуалы деген атақ берілген.